Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Жетсу мемлекеттік университетінің 45 жылдық мерейтойына тарту. Оқу орында телестудия мен студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Талдықорғанда тегін шаштары жұмыс істей бастады. Қайырымдылық мақсаттағы бастамаға жастар проект жобасы негіз болып отыр. Бекен Римов атындағы драма театр 43 маусымын бастады. Өнер жұмы шымылдықты Алаштың Әлихан атты тарихи драмамен ашты. Бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 14-ші сессиясы өтті. Жиында депутаттық корпус Алматы облысының 2017-2019 жылдарға арналған бюджетіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша мәселелер тауысқа салды. Бюджет кодексіне сәйкес шешім жобасы сессияға дейін облыстық қоғамдық кеңесте, сондай-ақ мәслихаттың тұрақты комиссиясында қаралып, қолдау тапқан болатын. Ағымдағы жылдың 9 айында қалыптасқан жағдайға орай жергілікті қазынаға кірістер болжам бойынша 103,2% орындалып отыр. Осыған байланысты шұғыл мәселелерді шешу мақсатында облыстың бекітілген кірістер көлемін 3,1 миллиард теңгеге арттыру және бюджет шығыстарына өзге де қажетті өзгерістер енгізу қажеттігі туды. Жобаны ел қалауларына Алматы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Жомарт Әмірханов таныстырды. Әрі функционалдық топтар бойынша қанша қаражат, қандай мақсатта жұмсалатынына толық тоқталды. Депутаттар шешім жобасын бір ауыздан мақұлдады. Сессияда бас аяғы 7 түрлі сұрақ қаралды. Соңғысы мемлекеттік қызмет туралы жаңа талаптар орындалысына арналды. Бұл тақырыпта баяндаманы мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Серікбай Нұрғисаев жасады. Жиында облыс әкімі Амандық Баталов қорытындылады. Жыл басынан аймақта атқарылған жұмыстар нәтижесі жақсы екенін айтты. Әлеуметтік та экономикалық дамуға зор үлес қосып, ортақ мүдделерге қатысты жұмыстарда бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып жүрген мәслихат депутаттарына алғысын білдірді. Құрметті депутаттар, енді кеше ғана акиматтың отырысы өтті. Теледидардан, прессадан біліп отқан шығарсыңдар. 9 айдың қорытындысы жаман емес. Оның барлығы бәріміздің бірігіп істеген еңбегіміз. Бір-екі позициялар бар, но ол жерде барлығын біз анықтап біліп отырмыз. Жылды қалай қорытынды аяқталатынымызды. Целым везде росы, анау алдымыз қалған міндеттерді қол қойған не меморандумдарға, соның бәріне жетеміз, кейбір позициялардан асып түсеміз деп сондай. Сондай-ақ бүгін Талдықорғанда Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі қаржы және бюджет комитетінің көшпелі отырысы өтті. Комитеттің төрайымы Гүлжан Қарағұсова бастаған депутаттар облыс активімен кездесті. Бюджет аралық реттеудің негізгі функциясы саналатын өңірдің бюджеттік қамтамасыз етілуін теңестіру және салықтық әлеуетінің өсуін ынталандыру мәселесін талқылады. Облыс басшысы соңғы 9 айда облыстағы салық пен өзге де төлемдер есебінен мемлекеттік қазынаға түскен қаржы 230 миллиард теңгеге жуықтағанын айтты. Бұл жоспарланған межеден 2% артық, ал соңғы 3 жылда Алматы облысының ұлттық бюджетті толықтыру көрсеткіші 16% дейін өскен. Мұны мәжіліс депутаттары да растап отыр. Сондай-ақ облыс басшысы өңірдің тыныс-тіршілігі даму қарқын туралы баяндап берді. Одан өзге жаңа салық кодексінің жобасы облыс активіне таныстырылып, артық кем тұстары сөз болды. Бюджетке мына кішкене өзгерістер енгіздік. Соның барлығы сол салықтың арқасында, бюджеттің арқасында. Соңғы 3 жылдың ішінде жергілікті бюджеттің түсімі 51%-ға өсті. Республикалық маңызы бар тас жолдардың бойындағы сервистер облыс басшылығының ғана емес, премьер-министрдің де жіті қадағалауында, сондықтан оны бәсекеге қабілетті етіп, ұлттық стандартқа сәйкестендіру қажет. Осы бағытта жұмыс істеп жатқан жауапты басқарма басшылары мен аудан әкімдері облыс басшысының орынбасары Айдарбек Байжановтың алдында есеп берді. Инвестициялар және даму министрлігінің мәліметінше облыс аумағынан өтетін республикалық маңызы бар тас жолдар бойында 335 нысан бар. Олар жанар жағармай құю бекеттері, азық-түлік дүкендері мен тамақтану орындары және қоғамдық дәретханалар. Жауапты тұлғаларға солардың ішіндегі 100-ін ұлттық стандартқа сәйкестендіру міндеті жүктеліп отыр. Осы мақсатта наурыз айында облыс әкімінің өкімімен жол сервис нысандарын дамыту жөнінде жұмыс тобы құрылған болатын. Оларға тиісті тапсырмалар беріліп, комиссия мүшелері бірнеше аудандарды аралап көрген еді. Нәтижесінде 69 нысан ретке келтірілді. 30-дан астамы әлі қажетті жұмыстарды талап етеді. Маған жеткізіп отырасыздар, не жасалынып, не жасалынып жатқаны. Все вот эти то, что я сказал, завершить до 15 ноября. Мы сидим, как мы говорим, 2 ноября еще раз организовать повторное совещание. Это такое.
промежуточные. Не істелініп, не істелініп жатқан жоқ. По району, мына мысалы, 3 пункты болса, замечание. Сол біреуі жасалды ма, екеуі жасалды ма, қанша болады? Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына бөлінген 1 миллиардқа жуық қаржы игерілмей жатқан осыған дейінгі хабарымызды айтқанбыз. Тіпті облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев жауапты басқарма басшыларын қатаң сынға алған болатын. Тиісті ескертулерден кейін кәсіпкерлікті дамыту басқармасы мен жұмыспен қамту орталығының мамандары жұмыстарын жандандырды. Қазір Талдықорғанда қазан айында 34 кәсіпкер бағдарлама аясында 210 миллион теңгеге шамасында шағын несие алып кәсіптерін бастап кетті. Қала тұрғыны Юрий Ли нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы туралы хабарландырудан естігенін айтады. Берілген мүмкіндікті пайдаланып, 8 миллион теңге көлемінде несие алуға өтініш білдірген. Бизнес жоспары мақұлданып, қазанның басында пластикалық терезе дайындайтын цех ашыпты. Қазір кәсібін дөңгелетіп қана қоймай, екі адамды жұмыспен қамтып отыр. Потихоньку развиваем обороты. Тапсырыстарымызда жетерлік, жұмыстың қарқыны да артып келеді. Болашақта кеңеюді көздеп отырмыз. Үлкен мемлекеттік сатып алуға қатысақ деген жоспарымыз бар. Ал алған есеге келсек, біз үшін өте тиімді. Біріншіден, пайыздық мөлшерлемесі өте төмен, 6%. Екіншіден, ай сайын емес, жыл бойы қаражат жинап бірден төлеуге мүмкіндік беріп отыр. Жалпы, алған соманы 5 жылда қайтарамын деп отырмын. 10 жылға жуық диханшылықпен айналысқан Беделхан Бейсенбай да бағдарлама көмегімен 10 миллион теңге несие алды. Қаржыны өз армандап жүрген жержыртқыш К-700 тракторы мен егін оратын комбайн сатып алуға жұмсаған. Қазір қол жеткізген техникалар игілікке жарап тұр дейді шаруа. Дегенмен диқандар үшін несие алуға қойылатын талаптар жеңілдесе деген өтінішті айтып қалды. Сол уақытында бере алса, өйткені бұл жерде өте қағаздар көп. Бір жағынан жаңағы несие аларда залог қою керек дейді, орысша айтқанда. Залогсыз болмайды, о банкінің ақшасы. Сондықтан сол жағынан, екінші жағынан жаңағы беретін ақша уақытында келіп жетсе, бізге өте көп көмек болады. Жалпы Талдықорғанда мемлекеттік бағдарлама аясында 110 адамның кәсібін дөңгелету үшін 1 миллиардқа жуық теңге бөлініп отыр. Ал 2020 жылға дейін бұл қаржының көлемі ұлғаятын болады. Бүгінгі таңда Талдықорған қаласы бойынша 209 азамат жаңа құжаттарын тапсырды үміткерлер. Несие алуға, оның ішінде 158 адамға бүгінгі таңда жолдама берілді. Талдықорған агро және ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы. Тағы да екі адам даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы 36 миллион теңге несие алған. Ал төрт адам кірпіш өңдеу, бал шаруашылығы және әртүрлі қызмет көрсету сынды жеке кәсіптерін бастаған. Бұдан бөлек 26 адам мал шаруашылығымен айналысуды ұйғарған екен. Осылайша нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына облысымызда айрықша мән беріліп отыр. Оның орындалуына ел қазынасынан және жергілікті бюджеттен 8,5 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінді. Жалпы бұл бағдарлама аясында 2020 жылға дейін 22 мың адамды еңбекпен қамтуды көзделген. Ербол Алияс, Фержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Оқу орнының 45 жылдығына тарту. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде алғаш рет жас журналистерге арналған телестудия ашылды. Онда болашақ тілшілерге қандай жағдай жасалған, кешен қаншалықты қажетті құралдармен жабдықталған. Тілшіміз Мәдина Берікқызы біліп қайтты. Бұл телестудияның ашылуын әсіресе студенттер асыға күтті. Солардың бірі Айзада Оразалы. Журналистика факультетінің екінші курс білімгері. Болашақта белді телеарналарда жүргізуші болсам деп армандайды. Жаңа ашылған студия ол үшін тәжірибе алаңына айналмақ. Өйткені телекөрермен алдында өзін қалай ұстау керектігін осында меңгереді. Әрі шеберлігін шыңдайды. Дәл осы сәтті біздің оқу ордамыздың журналистика мамандығының студенттері сарла сағына күткен болатын. Сондықтан да осы телестудия бізге берер мол, өйткені практика, теория мен тәжірибені ұштастырып, болашақта білікті маман болуға есік ашады. Сондықтан да университет басшылығына үлкен алғысымызды айтқым келеді. Телестудия заман талабына сай жасалған. Мәселен, дыбыстың сапалы жазылуына мүмкіндік беретін қаптама, жаңа декорация орнатылған. Монтаж бөлмесі де қарастырылып отыр. Бұл бағытқа 9 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған екен. Енді мұнда студенттер, режиссер, бейнеинженер және таспагер секілді мамандардан дәріс алып, тәжірибе жинақтайды. Болашақта телебағдарламалар дайындауда жоспарда бар. Бұл телестудияда біздің журналистика және филология кафедрасының білімгерлері кәсіби тұрғыда өздерінің біліктілігін шыңдай алатын болады. Мәселен, бірінші курс білімгерлері журналистиканың жанрлары, екінші курс білімгерлері телерадио журналистика және авторлық бағдарлама, үшінші курс студенттері мультимедиалық журналистика,
4-ші курс білімгерлері мамандыққа баулы сияқты пәндерден кіріп, өздерінің практикалық кәсіби біліктілігін шыңдай алады. Сонымен қатар университеттің 45 жылдығына орай оқу орында білімгерлерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Мұнда студенттерге 18 қызмет түрі ұсынылған. Яғни бұрынғыдай кабинет аралап сабылмайды, қажетті құжаттарды бір жерден рәсімдей алады. Жалпы оқу орнын мерейтойына орай түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның бірі бұрын университетті тәмамдаған түлектермен студенттердің кездесуі болды. Онда белгілі бір жетістікке жеткен мамандар қара шаңыраққа келіп тәжірибелерімен бөлісті. Жеткен жетістіктерін айтып берді. Білімгерлердің сауалына жауап беріп еркін пікір алмасты. Әртүрлі идеялар бар, бірақ қалай бастау керек, неден бастау керек, кімнен ақыл сұрайтынымызды білмейміз. Ал осындай кездесудің арқасында біз кішкене болса да қандай бағыт-бағдармен жүру керек екенімізді түсініп отырмыз. Сондықтан, мысалы, Дамир Анатольевичке, Ардан, Олжас, сол кісілерге көп-көп рахмет айтқым келеді. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы. Сонымен қатар, бүгін университеттің 45 жылдық мерейтой аясында оқытушылардың да еңбегеленді. Ректор кеңесшісі Марат Мәлтекбасов пен Сабыргүл Сейітованың есімі оқу орнының құрмет кітабына енді. Тағы 6 мұғалім Ілияс Жансүгіров атындағы және 4 ұстаз университетке сіңірген ерен еңбегі үшін төсбелгілермен марапатталды. Бірнешеуіне құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табыс етілді. Мұнымен қоса облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Серікбай Нұрғисаев пен Қайнар Ақыбы зауытының байқау кеңес төрағасы Қуаныш Әжімағанбетовке Жетісу мемлекеттік университетінің құрметті профессор атағы берілді. 45 жыл ішінде көптеген үлкен өзгерістер болды. Мысал айтса, ең алғашқы келген кезде бізде корпуста болмаған, мектепте жұмыс жасағанбыз. Содан кейін барып мына жаңа корпус. Содан жыл сайын олар өзгере берді, өзгере берді. Қазір мына қазіргі заманымызға лайық керемет техника мен керемет жабдықталған. Осы уақытқа дейін де бүгінгі күні де біздің еңбектеріміз әр қашанда басшылар ұжымымыздың басшылары арқылы еленіп жатыр. Жаңа жылдан бастап әлеуметтік көмек түрлері жаңаша үлгіде енгізіледі. Жамбыл ауданында өткен басқосуда сала мамандары осылай деп отыр. Мұндағы мақсат жағдай төмен отбасылардың өмір сүру сапасын арттырып, табысы аз адамдардың санын қысқарту. Сондай-ақ әлеуметтік қорғаудан әлеуметтік дамуға ауысу үшін жағдай жасау дейді жиында сөз алғандар. Бір сөзбен айтқанда нағыз мұқтаж жандарға ғана қамқорлық жасалады. Бұдан кейін әлеуметтік көмек түрлері шартты және шартсыз түрде көрсетіледі. Отбасы құрамында еңбекке қабілетті жандар болса, олар шартты түрге кіріп жұмысқа тартылады. Ал керісінше жанұяда жұмысқа қабілетті ешкім болмаса, шартсыз түрде арнайы әлеуметтік көмек ала алады. Тағы бір жаңалығы, осыған дейін төленіп келген үш жәрдемақы түрі біріктірілді. 18 жасқа дейінгі балаларға 4 және одан да көп балалы отбасыларға және мұқтаж жандарға төленетін қаражаттар бірігеді. Сонымен қатар шартсыз арнай әлеуметтік көмек алатындар осыған дейін ең төменгі күнкөріс көрсеткішінің 1/3 алып келген болса, енді тең жартысына ие бола алады. 2018 жылы ең төменгі күнкөріс деңгейі 16%-ға көтеріліп, 28482 теңгені құрамақ. Осыған дейін қолданыста болған атаулы әлеуметтік көмектен айырмашылығы жаңа аз қамтылған отбасыларының құрамында еңбекке қабілетті мүшесі бар болса, соларды жұмысқа тарту. Сондай шартпен біз атаулы әлеуметтік көмек түрін көрсетеміз. Бұл ретте айта кететін жағдай, келесі жылдан бастап ең төменгі күнкөріс деңгейінің мөлшері көбейеді, 16%-ға көтеріледі. Осыған байланысты атаулы көмектің жалпы мөлшері де көтеріледі. Бірақ та ол тек нағыз мұқтаж азаматтарға ғана көрсетілетін болады. Біріккен ұлттар ұйымы Мьянмадан бас сауғалған рохинджа босқындарына қаржылай көмек көрсетті. Ал Каталония халқы парламент сайлауына дайындалып жатыр. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары алдағы топтамада. Біріккен ұлттар ұйымы Мьянмадан бас сауғалаған рохинджа босқындарына 340 миллион доллар көлемінде көмек көрсетті. Қаржы Швейцарияның Женева қаласында өткен халықаралық донорлық конференция барысында жиналған. Австралия, Кувейт, Ұлыбритания және басқа да елдер алдағы уақытта тағы ақша бөлуге уәде беріп отыр. Ұйым бұл қаржыны 1 миллион 200 мың босқынға гуманитарлық көмек көрсету үшін жұмсамақ.
Филиппин мен Австралия елдері Ирак пен Левант ланкестік тобына бірлесіп, қарсы тұруға уағдаласты. Бұл туралы олар оңтүстік-шығыс Азия елдері қауымдастығына мүше елдердің кездесу барысында айтылды. Онда тараптар аймақтың қауіпсіздік мәселесін талқылады. Сонымен қатар теңіздегі қауіпсіздік, киберқауіпсіздік, апатты жағдайларда көмек көрсету және бітімгерлік операциялары сөз болды. Естеріңізге сала кетейік, оңтүстік-шығыс Азия елдерінің қауымдастығы 1976 жылы құрылған. Оның құрамына 10 мемлекет кіреді. Каталония халқы парламент сайлауына дайындалып жатыр. Саяси шараға халықтың белсендісі Карлес Пучдемонның Испания парламентінің жоғары палатасының сайлауына қатысуға шақырды. Онда депутаттар осы елдің конституциясына енгізілетін бірқатар өзгерістерді талқыламақ. Сондықтан саясаткерлер Карлес Пучдемонның пікірі маңызды екенін алға тартып отыр. Жалпы елдің конституциясымен енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар осы жұмада бекітілуі тиіс. Топтаман ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Халықаралық мамандандырылған Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған 105 инновациялық жоба Қазақстанның барлық өңірінде өндіріске енгізіледі. Жаңа ғылыми жобаларды ең алдымен жоғары оқу орындары қолданады. Осы мәселеге қатысты Қазақстан Республикасы үкіметінің баспасөз орталығында брифинг өтті. Тілшілер қауымына мамандандырылған Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған ғылыми тәсілдер мен технологияларды қолдану туралы жоғары оқу орындарының ректорлары айтып берді. Студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге деген қызығушылық артты. Халықаралық мамандандырылған Экспо 2017 көрмесінің басты нәтижесі міне осы. Бұған жас ғалымдардың ұсынған жобалар дәлел. Бір ғана Қостанай облысында 2012 жылдан бері, яғни Экспо көрмесі өтетіні белгілі болғаннан кейін, 150-дей стартап жоба дайындалған. Бүгінгі күні ұсынылған жобалардың 15-і оқу орны тарапынан қолдау тапты. Және екі жобаны өзге ұйымдар қаржыландырып отыр. Олардың басым бөлігі экология мәселесіне арналған. Мәселен, биологтар ашық жерде күн энергиясын алуды ұсынды. Ал тағы бір студенттің энергия үнемдеу жолдар жобасын кәсіпкерлер қаржыландырып отыр. Экспо 2017 көрмесі кезінде Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетінің ұжымы шетелдік әріптестермен ғылыми тұрғыда байланыс орнатқан. Енді оқу орны Финляндия, Ресей, Беларусь елінің ғалымдарымен бірлесе бірнеше инновациялық жобаларды жүзеге асырмақ. Ғылым мен білім саласындағы мұндай ынтымақтастықтың оң әсері болары сөзсіз. Университет қабырғасында 3 лаборатория құрылып жатыр. Білімгерлер онда 3 нысандарды салу жөнінде толықтай білім алатын болады. Жаңа оқыту бағдарламасы бойынша болашақта қажет мынандай мамандықтарды оқытуды ұсынамыз. Дрондарды және интеллектуалды энергетика желілерін, жел энергия станцияларын басқару бойынша мамандарды дайындаймыз. Каспи мемлекеттік технологиялар және инжиниринг университеті баламалы энергияның 1% өзі өндіріп жатыр. Ендігі 3 жылда бұл көрсеткішті 10%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалден, Жәлел Маматаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы мектеп оқушылары мен студент жастар арасында квест-тур ойындары өтті. Оған 22 команда қатысты. Әрқайсына арнай тапсырмалар берілді. Яғни жобаға қатысушылар бағдарлама шарты бойынша облыс орталығындағы көрнекті жерлер мен тарихи мәдени ескерткіштер және атақты тұлғалардың мүсіндері қайда орналасқанын тауып, алдында суретке түсуі тиіс. Оған 2 сағат уақыт беріледі. Нәтижесінде бас жүлдені нөмір 4-ші орта мектеп оқушыларынан құрылған 5-ші элемент командасы жеңіп алды. 2-ші және 3-ші орындарды Кептулаев ұжымы мен Керемет бестік командалары бөлісті. Жүлдегерлерге мақтау қағаздары мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Шараның өтуіне облыстық туризм басқармасы мен New Tour туристік компаниясы мұрындық болған. Халыққа жалпы біздің қаламызда тұратын қонақтар мен тұрғындар үшін жақсы бір іс. Жастарды осы рухани жағынан жаңғырып ашылуына байланысты өткізіп жатқан іс-шара. Талдықорғанда тегін шаш қиятын шаштараз жұмыс істей бастады. Қайырымдылық жасауды мақсат еткен сән салонының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Орталыққа алғашқылардың бірі болып айналайын балалар үйінің тәрбиеленушілері келді. Мамандар олардың шаштарын өздері таңдаған сән үлгісі бойынша қысқартып берді. Игілікті іс республикалық жас проект жобасы негізінде қолға алынып отыр. Жас кәсіпкерлер сол байқауға қалалықтарға әдемілік сыйлы атты бизнес жоспарын ұсынып, 1 миллион теңге грант ұтып алған болатын. Берілген қаржыға жастар ғимарат жалдап, қажетті құрал саймандарын алған. Айта кетейік, шаштаразда түскі сағат 14:00-ден кешкі 18:00-ге дейін ғана тегін қызмет көрсетіледі. Сонымен қатар кәсіпкерлер айына бір рет текелдегі қарттар үйіне барып шаш қиятын болады. Сән салоны жастар ықшам ауданындағы нөмір 25-ші үйде орналасқан.
Алматы облысы бойынша 215 проект қатысыпты. Соның ішінде шаштараз маманын біз ұттықпыз. Бізге 5 ай ғана берілген тегінде. 5 айдан біткен соң, одан кейінде біз айналайын балалар, қарттар үйін, және өзімізге күнделік ылғы ай сайын келіп жүрген клиенттерімізді қабылдай береміз деген үміттеміз. Облыстық Бекен Римов атындағы драма театры 43-ші жаңа маусымын бастады. Шымылдықты Алашорда үкіметінің 100 жылдығына арналған Алаштың Әлиханаты тарихи драмамен ашты. Режиссер Қазақстан Республикасының халық артисі Ерсайын Төлеубайдың бұл қойылымын жетісулықтар ерекше ықыласпен тамашалады. Қойылым Алаш қозғалысының 100 жылдығы мен Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдығына арналып отыр. Онда Алаш үкіметінің негізін қалаушы ұлт көсемі Әлихан Бөкейхановтың өмірі мен оның ұлт азаттық жолындағы қайраткерлігі көркем суреттелген. Режиссердің айтуынша, бұл спектакль өскелең ұрпақтың тарихты танып, өткенін ұмытпауға мүмкіндік бермек. Қазақ деген халықтың ұлттығын іздесең де, мемлекеттігін іздесең де, бір адамның атымен айтты. Ол кім? Ол Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан. Ол ұлт көсеміне осы биыл 150 жыл болды. Егер сенің өзің өткен тарихыңды білем десең, осы Әлихан Бөкейхановты Алаш қозғалысына қатысқан адамдардың тарихын өте жетік білу керек. Бұл біздің мәңгі мына жүрегіміздегі жазылған біздің паспортымыз іспеттес. Қойылымдағы басты рөлді танымал актер, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Кендебай Темірбайұлы сомдады. Ұлы тұлғаның бар болмысын ашуға тырысты. Тоғыз тілде еркін сөйлейтін ғалым сауаттылығы арқасында Ленинге өзінің саясатын мойындатты. Алайда Сталин қазақтардан қауіптеніп, ұлт көсемінің жолын кесті. Бұл тарихи спектакль көрермендерді ерекше әсерге бөледі. Алаш зиялыларының Алашорда үкіметі кезіндегі біз жағдайларын бүгінгі таңда Бекен Римов атындағы драма театрда спектакльді көрдік. Өте тамаша болды, көңілімізден шықты, көптеген мағлұматтар алдық. Көп-көп рахмет. 43-ші маусымның алғашқы қойылымына облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омар келіп, өнер ұжымына шығармашылық табыс тіледі. Бүгінде театр репертуарында 100-ден аса спектакль бар. Биыл қоржындары 4 жаңа қойылыммен толығып отыр. Яғни жетісулықтар Серік Әбдірешевтің шығармалары мен Мұхтар Әуезовтің 120 жылдығына арналған премьераларды тамашалайтын болады. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Ілияс Жансүгіров атындағы жетісу мемлекеттік университетінің студенттері арасында волейболдан жарыс өтті. Онда жоғары оқу орындарындағы барлық факультет өз алдына команда шығарып мықтыларын анықтады. Бұл спорттық шара келер жылы еліміздің жастар ойындарына іріктеу болып саналады. Бұл волейбол бәсекесі жетісу мемлекеттік университетінің студенттері арасында жылда өтетін дәстүрлі спартакиадалық ойындардың бірі. Жарыс шарты бойынша әр командада 4 ұл мен 2 қыз болуы тиіс. Соған сәйкес университеттегі барлық 5 факультет өзара ұжым құрып 2 топқа бөлінді. Үздік шыққандары финалда шеберлік байқаста. Айта кетейік, бұл жарыс жетісу мемлекеттік университетінің 45 жылдығына арналып отыр. Рухани жаңғыру болашақ бағдар мақаласында да осы салауатты өмір салтын қалыптастыру деп көрсетілген бұқаралық спортты және дене шынықтыру спортты біз осындай жүйелі түрде іс-шаралар қатарында қойғанбыз. Бұған дейін футболдан студенттер арасында және де оқытушылар арасында ректор кубогы үшін жарыс өткіздік. Бұл жарыс бұнымен тоқтамайды және бұл дәстүрге айналмақ, әрі қарай жүйелі түрде өткізіліп тұратын болады. Қатысушылар қатарында талассыз мықты ұжым ол дене шынықтыру және өнер факультеті. Мұнда ел чемпионатының жоғары лигасында облыс намысын қорғап жүргендер жетерлік. Дені жетісу ерлер құрамасының ойыншылары. Сондықтан бұл жарыс алдағы бәсекелерге дайындық саналады. 2019 жылы университет болып жатыр, соған жолдамамыз. Мына жарыс менің ойымша енді бастап келе жатқан ойыншыларға бізге қарап үйренсін. Айса айтқандай, дене шынықтыру және өнер факультетінің командасы барлық қарсыластарын ұтып чемпион атанды. Ал оларға финалда есе жіберген қаржы экономикалық факультеті екінші орынға жайғасса, физика-математика бөлімінің студенттері қола медальді иеленді. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, жетісу телеарнасы. Балпық би кентінде арым рестлингтен Көксу ауданының жасөспірімдері арасында жарыс өтті. Оған бұл аймақтағы 16 елді мекеннен 100-ге жуық оқушы келіп қатысты. Бұл жолғы қол күрес сайысы облыстық турнирге іріктеу кезеңі болды. Аудандық жарыс ұлдар мен қыздар арасында өтті. Олар 6 түрлі салмақ дәрежесі бойынша мықтыларын анықтады. Сайыскерлер тек 10 қол бойынша күш сынасқан. Жеңімпаздар қараша айында Талғар қаласында өтетін облыс чемпионатына жолдама алатын болады. Бұл жарысты аудандық жастар ресурстық орталығы ұйымдастырып отыр.
Ауданымыздың еңбегері, социалистік еңбегері Нұрмолда Алдаберген атамыздың мектеп сарайына келіп, осы жерде атамыздың биылғы 110 жылдығы қарсаңында және де аудан оқушыларының облыстық жарыстарға белсенін арттыру, командалық жарыста шеберлігін шыңдау мақсатында, іріктеп алу мақсатында осындай жарыстар бізде үнемі өткізіліп тұрады. Бұл аймақтан әлемге есімі белгілі қол күреш шеберлері шыққаны анық. Соның бірі ардагерлер арасында 7 мәрте Азия чемпионы атанған Әбдуәли Тастанов. Ол осы жарыстың бас төрешісі болды. Айтуынша, қазір күні ауданда болашағынан зор үміт күттіретін ізбасарлар өсіп келеді. Алда республикалық жарыстарда жүлде алып жүр. Былтыр осы облыстың чемпионы Қазақстанның призері болған балаларымыз мектеп бітіріп, қазір Алматыда жан-жақта оқып жатыр. Қазір енді осылардың арасынан Құдай берсе шығама деп отырмыз. Алла берсе осы оқушылардың арасынан іріктеп аламыз. Неге десең, мына қазір ауылымызда 24 ауыл бар екен, соның 19-нан келіп тұр ғой. 19 ауылдан оқушылар келіп тұр. Енді жарыста қыздар 50-ден бастап плюс 75 келі, ұлдар 55-тен плюс 80 келі салмақ аралығында сынға түсті. Турнир соңында Көксу ауданының жаңа құрамасы жасақталды. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.